Бізде мынандай бар. Қазақтар бірін-бірімен шықпау керек, бүйту керек. Қазақстан чемпионатына бірін-бірін өлтіріп қойып жаздай жатсыңдар ғой айтқан кезде. Сен өзіңіз боксшы болдыңыз, әлем чемпионы болдыңыз кезінде. Сол кезде енді Инстаграм болмады, бірақ қатты танымал болмады. Бірақ сіздер танымал болдыңыздар ма елдің ішінде жалпы? Вот балаларға айттым, Инстаграмды қойыңдар. Ана сала бермеңдер көрінген нәрселерді. Анда жүрген, мұнда жүрген. Бәрі Инстаграмды көріп, елін бәрі шулап жатқан содан ғой. Осы Өзбекстанмен бәсекелестік күшейіп кетті. Қайдан шықты жалпы? Сіз өзіңіз бір аналитика жасап көрдіңіз ба? Жігіттер, сендер шығасыңдар да мынандайды қою керек дедім. Алланың қалауымен болды деген нәрсені дедім да. Жұмыстарыңыз қауырт секілді. Ана қалаға барасыз, мына қалаға барасыз. Біраз облыстың федерация басшыларын ауыстырдыңыздар. Қанша қалды енді, қанша ауысады? Ассалаумағалейкум, құрметті бірінші бол арнасының көрермендері, құрметті біздің достар. Бізде тағы да эксклюзив подкаст. Эксклюзив болып кетті соңғы кезде. Эксклюзивный қонақ бізде бүгін Мерей Ақшалов, Қазақстан бокс федерациясының бас хатшысы. Қош келдіңіз. Рахмет, құрметті көрермендер, барлықтарыңызға көргеніме қуаныштымын. Қалайсыз? Ініңізге қарағанда қатты сөйлейді екенсіз. Інімді ол көп сөйлемейді. Айтамын ғой, көп сөйле, сен профессиональный, бұл былай айтқанда, наоборот, кәсіпқой бокс ол бизнес қой. Бүйтіп сөйле деймін да, ол енді айтады, мен іспен дәлелдегім келеді, көп сөйлегім келмейді дейді. Анамнан мен айтамын, біраз сөйле, айт, шығам де, бүкілін. Ана жолы мен де енді мұнда болды ғой, неме кәсіпқой шоу болды. Сол кезінде Жәнібек те бүйтіп айтыпты да. Сосын мен де айтамын, сен де айтсай, мен шық давай, мен де шығам де. Прям айт, мен де шығам рингқа сенімен. Мен бұл айтқан кезде мерім бүкіл 4 поясында бұл айтқан лучше 15-ға кіріп тұр. Ол Жәнібектің 2 поясында да претендент бола алады. Дұрыс па? Мерімге айтқан, айтсай, мен шығам де. Жәнібек өзім бауырым ғой, мен екеуміз әлем чемпионатында бір комнатада тұрғанбыз, жақсы араласамыз өзіміз неме. Айт, мен де шығам де, бұл бизнес, бұл спорт. Давай, келесі ғой, екеуміз шығайық де. Ол қазақтарға интересно болады. Бұл видео фондағы достарымыздың қолдауымен шығып жатыр, олардың сілтемесі төмендегі пікірде бекітілген. Бұлар Америкада интересно емес, екі қазақ бірін-бірімен төбелескен. Бірақ неме, бізде мынандай бар. Қазақтар бірін-бірімен шықпау керек, бүйту керек. Қазақстан чемпионатына бірін-бірін өлтіріп қойып жаздай жатсыңдар ғой айтқан кезде. Там интрига, ойбай, там ананы қысты, бүйтті, шығыңдар. Бұл айтқан Канелоны өзің қараса, 60-тан астам бой жекпе өткен, оның жартысы мексиканецтермен. Біз мықты болу үшін, біз здесь внутри должны. Чем ана африканецті бұл айтқан кезде алып келеді. Оның самолеті бар. Бір 2-3 доллар. Гостиницасы бар, гонорары бар, ана-мына берген кезде бір боксерға бұл айтқанда бір өлді деген кезде ең арзан $10,000 кетеді. Мен айтамын, $10,000-ға бізде 3 жыл бұрын бокс тастап кеткен қазір. Андамда жұмыс істеп жүрген балалар бар ғой. Соған беш, такой бой закатит бұл айтқан кезде. Не то что ұрып та қояды, сен неме әкеле шыққан баланы. Шыны керек. Ол сияқы болады десе, точно ұрады. Халыққа қазіргі таңда осы мына промоутерский компаниялардың әкелгенде қызықтық кетті. Кезінде біз бокстастық қой. 2010 жылдар Астана Арланс деген. Білесіздер, мен өзі сонда бокстасын. Мына ненің ішінде, дәулеттің ішінде қандай болатын, аншлаг болатын. Орын жоқ, адамдар тұратын. Қазір міне соңғы Спартакиада болды, 2023-те болды, біздің лидерлер бокстасып жатыр. Билайн толмайды. Билайн толмайды. Шыны керек. Ол не деген сөз? Жәнібектің кешінде де толмады ғой. Өйткені соның өзінде спортшылар бұрын басында интерес болды, билет алып барды, бірақ шығатты бірінші раундта құлап жатыр. Уже қызық емес те, маған балалар жазады. Мен өзі шыны керек кәсіпқой бокстарға осы қаншама шоу болып жатыр. Мен тек қана Мерімнің жекпе-жегіне бардым, баратын. И Даниярдың жекпе-жегіне барамын, Елеусин. Ылғида қалмаймын. Данияр қайда бокстасады, ылғида шақырады. Мен Алматыда да болсын ұшып барып неме көремін. Поддержать етеді, өйткені командаласын бірге неме етеді. И Мерім інім бар. И бір рет Дәулетінде болды қыста. Сол кезінде бардым. Болды. А былай басқа шоуларға бармаймын. Бармағанда шақырса барам, былай өзім лично маған билет алып, былай айтқан кезде боксер ғой, бана ниет, қызық емес. Қызық емес, өйткені барасың там 1 раунд, 1,5 раунд так ұрады там. Индустар жең. Индустар жеңеді, потом өз елімізде Қазақстан флагын шығарып жатқанға мен вообще таң қаламын да. Бұл Қазақстан, Америкада флагпен шықсан рингқа, это другое дело. Сен Америкада біздің туды көтеріп жатсың да. А өз елімізде флаг шығарып, мен бүйтем, мен сөйтем. Оны түсінбеймін.
көбі профессиональный боксқа ауысамыз, бүйтеміз, анам өйтті. Ол профессиональный бокс ол өте қиын нәрсе. Қазір мен інім жүр, мерім жүр, қаншама ана жылы Америкаға бардық, Мадиармен кезіктік, бәрі былай, Данияр жүр. Ол оңай нәрсе емес. Ол жаққа барғаннан кейін мықты промоушн болса, сен шығасың. Менеджер бар, мықты промоутер. Тренер де маңызды. Маңызды, оның бәрі промоутер сені жүргізетін, былай айтқанда сені апаратын болу керек. Ондайлар көбінде жоқ қой бізде. Бізге живой примерлер жетеді бізде. Қазір даже біздің өзіміздің легенда, былай айтқанда өзі екі-ақ спортсмен бар ғой бізде бокстан, который бүкіл дүние жүзінде қандай жарыс бар, бәрін ұтқан. Біреуі Серік Сәпиев, екіншісі Данияр Елеусинов. Данияр Елеусиновтың өзінде қандай паузалар болып отыр да, промоутерский бой немейді. Сондықтан оңай емес. Призер Қазақстан болып мен қазір мықты промоутер табам дегенге мен сенбеймін. Дұрыс па? Дұрыс. Бірақ осы біздің балдарды кәсіпқой боксқа ауысатын кезінде промоутер табу қиын болады ғой енді. Америкаға барып тіл мәселесі ол бірінші түсінікті. Бұл мәселені қалай реттестіруге болады жалпы? Кәсіпқойға кеткен боксшылар қайта әуесқойға келіп жатыр мысалы. Иә, келіп жатыр, өйткені ол жақта оңай нәрсе емес. Ол жаққа барасың. Келген дұрыс па ол қайтадан? Енді не істейді енді? Ол былай қараса жас балада, былай айтқанда кетті, бүйтіп неметем деп ол жаққа барды. Америкада өмір сүрудің өзі де оңай нәрсе емес. Ол жақта өте қымбат. Білесіздер ғой, өздеріңіз болдыңыз Америкада. Каждый неме тұруым бар, немен бар. Сен ол айына өлт дегенде 5-6 мың доллар сенде просто так болу керек. Өмір сүруге. Ол жерде спарринг партнер бар, зал бар, анау бар, витамин бар. А сенде промоутер болмаса, саған 3-4 айда былай айтқан кезде саған жекпе-жек бермей отырса, сен былай айтқанда маңырайсың ғой, былай айтқан кезде. Балалардың бәрі нансыз қаласың ғой. Иә. Америкада жүрген балалардың бәрі, мейірімдерде жүрді, қаншама боксшылар, олар выходнойда жұмыс істейді. Мувинг дейді ғой, сондайда жұмыс істейді. Өйткені өмір сүру керек олар. Куәмін. Дұрыс қой. Олар бәрі Инстаграмнан көреді, балалардың тренировка істеу, жақсы жүрген, там Голливудта жүрген, ойлайды, олар бәрі жағдай күшті, ол Америкаға кетті, мықты. Ол енді ондай емес те ол. Ол обратный сторона бар ғой. Оны көрсететін Инстаграмға бәрі тек қана жақсылығын салды. Оны президентім өзімізді айтты, дұрыс па? Бір айтты ғой немеде, ол қатты немете бермеңдер деп өзіміз айтты. Шетел қатты Иә, блогерларға да неме қарамады бір насихаттай бермеңдер деп. Иә, сондай да. Сол айтты ғой, сондықтан ол өте профессионалға барып мен сразу байып кетемін деген ол өте қате нәрсе. Жаңсақ пікір, өтірік деп айтсаңыз жалпы. Сен барасыз бірінші бойға, сізге айтады, сен ноунейм болсаң, атың жоқ, олимпийский чемпион бере болса, айтады, бір раунд $1000 дейді, саған 4 раундтық, либо 6 раундтық береді. Сен төйлесесің, 6 раундқа $6000 аласың. Оны тренеріне бересің 10%, оффердан тренерің бар, менеджерің бар. И сонда сен на руки где-то бір 3000 аласың да, и сен өмір сүруге айына саған $5000 керек былай айтқан. Сен сондықтан Мадияр Ашкеев сияқты велосипедпен жүресің, ол басында сөйтіп жүрген ғой. Иә, Мадиярда да біз бардық, досымыз ғой екеуміз, кішкентай кезімізден бірге өскенбіз, былай бірге командада бірге болдық, досымыз араласамыз. Оңай нәрсе емес. Қазіргілердің көбісі профиға кетеміз, битеміз, сөйтеміз. Профида сендерді ешкім күтіп тұрған жоқ. Хотя бы сендер мына любительскийде бір жетістікке жетіп, әлем чемпионы, там олимпиадада медаль алып барсаңыз, сіздерге есть вероятность, что сен жақсы промоутерға жақсы контракт аласың деген. А былай ноунейм болып жатсаң, өте қиын. Жалпы әуесқой бокста қалай қазір жағдай? Әуесқой бокс жайлы сөйлесейікші негізі. Біздің жұмысыңыз қалай? Не жаңалық болып жатыр өзі? Енді қазіргі таңда осы январдың қаңтар айының 24-нен бастап мен қазіргі таңда Қазақстандық бокс федерациясында бас хатшы лауазымды қызмет атқарып жатыр. Мен былай енді ол бір 4 ай уақыт өтті. Қазірде енді қайтадан бокс, мен бір жылдай бокста болған жоқпын. Бокстан біраз басқа спорт саласында жүрдік қой, бірақ басқа былай айтқан направлениеде жұмыс істедім. Қазір келіп сол біздің президент Шахмұрат Моталипұлы, Қазақстан бокс федерациясының президенті, сол кісінің істеп жатыр көп жұмыс, сол кісіге көмектесіп бізде боксты дамытып. Алғы мақсат ол енді білесіздер, біздің бокс әр олимпиадада медаль алып келіп жатты. Енді соңғы 2 олимпиадада 6 медаль болмады. Біраз енді сынға да түсті, бүйтті. Енді қазіргі мақсат сол
алда келе жатқан 2028 жылы Лос-Анджелес Олимпиадасында алтын алу. Сол мақсатта қазіргі таңда былай айтқанда тұрмай жұмыс қызмет атқарып сол жатырмыз. жұмыстарыңыз қауырт секілді, ана қалаға барасыз, мына қалаға барасыз, біраз облыстында федерация басшыларын ауыстырдыңыздар. Иә, қанша қалды енді, қанша ауысады? Бұл Шахмұрат Мұталиповтың тапсырмасы бойынша біз бүкіл облыстық федерация, аймақтық федерациялардың президенттерін ауыстырдық. Бәрін емес, енді кейбір федерациялар біраз ұйықтап қалды бізде, облыстық федерациялар. Өздеріңіз білетінсіздер, бұрын бізде кубок федерация деген болды, одан кубок конфедерация болды, осындай үлкен бір проект болды, стенка на стенка, былай айтқанда облыстар бірін-бірімен соны қазір қайтадан жандандырып жатырмыз. Биыл күзде ол бастамасын алады қайтадан. Өйткені өздеріңіз білетіндей, ол өте жақсы проект болды. Неге? Бұл командалық сайыс болғандықтан бүкіл облыстар өздерінде команда ұстады да. Команда болды. Қазіргі таңда команда көп жерде жоқ. Ол бізге, былай айтқан кезде 2023 жылғы Спартакиада болды Астана қаласында. Сол кезінде былай анализ жасап қараған кезде бізде 20 аймақ бар ғой, 17 облыс, 3 республика маңызды қалалар бар. Сол 20 командадан бізде 19 команда ғана. 18 деп айтуға болады. Неге? Өйткені бізде СКО, Солтүстік Қазақстан облысынан бір боксшы қатысқан жоқ. Ұлытаудан 5 боксшы қатысты, бірақ бұл боксшылар басқа облыстардың боксшылары, Ұлытауға өкілдері былай айтқанда, өздерінде 2 адамнан мықты бала болғаны, біреуі сол Ұлытаудың атынан шықты. Бұл шындық нәрсе. Мен көрдім оны. Асылжан Серікбайұлы Ұлытаудың атынан шыққан еді. Нұрсейітов шықты. Сондықтан соны жандандыру үшін біз осы қазір қайтадан соны проектті қайтадан қосып жатырмыз, чтобы әр облыста команда болсын. Осы болғандықтан бұнда федерация атынан жүлде қоры $150,000 ақша тігіледі. Эксклюзив дейсіз ғой мынау. $150,000 қорымен сондай проект қайтадан жаңадан, өйткені бұнда біз жалғыз, өздеріңіз білесіздер, қазір қыздар боксы бар. Оларда ұлдармен былай айтқан тепе-тең, былай айтқан 7 келесі олимпиадада 7 салмақтан болады. Сондықтан бұнда да ұлдар команда олимпийский вес и қыздар олимпийский вес. Бірақ ұлдардан біз енді 7-7-тен 14 болып қойды, ничего болмасын. Бізде мына ұлдарға 8 салмақ қостық. 50 килограммды қостық. 50 килограмм олимпиадада жоқ, бірақ Азия ойындарында болады. Сондықтан біз қостық. Сонда 15 салмақтан осы командалық есепте жарыс болады. Ол бірінші проектіміз. Екінші проектіміз клубтар бар. Спорт басқармасына қарасты, бокс клубтар бар. Ол енді қазіргі таңда бүкіл жерде жоқ, 20-ның қазір где-то бір 8-інде ма клуб бар. Біз сол облыс әкімдеріне кіріп, спорт басқармаларының басшыларымен кездесіп жатқандарымыз осы бокстан бокс клубын ашса деп. Неге? Ол мынандай түсіндіріп айтып кетейін. Айлық тарапынан спортшыларға ол және ШВСМ бар, ДРС бар, олар постановление бар акиматтың. Солармен төлейді. Ол қандай төлейді? Қазақстан чемпионатының жүлдегерлері оларға заң жүзінде солар төлей алады. А былай Қазақстанға жетпеген бар ғой, тройкаға кірмеген, бірақ перспективін сол клубтарда ұстап, сол клуб арқылы командировать етсе деп, сосын сол клубтарды ашса деп жатырмыз. Келесі жыл тағы да бір проектіміз бар. Ол сол клубтар арасында, білесіздер ғой, кезінде Астана Арланс деген жоба болды, дүниежүзілік. Вот сол жобадан, онdan мен де шықтым бокстасып, жаңағы біраз боксшылар біраз немеден ашылды. 5 раундтан. И вот соны біз сол Қазақстан ішінде клубтар арасында. Сол жаңағы клубтар бар ғой. Анда частный клубтар емес, а былай именно мемлекеттен управлениелердің қарасты клубтар арасында сол неме өткізсек деп жатырмыз. Бұл жаңағы айтқа кететін жер, жаңағы кубок федерация жаңағы клубтар арасында да онда 1-2 нөмірлі боксшылар қатыспайды. 3-ші, 4-ші, 5-ші, 6-ші, 18-ге толған. Енді бізде ересектер арасында 19-ға толып барып ересек қауса, а біз 18 жасқа толғандарды уже өткен молодежьті тартып өткізсек деп жатырмыз. Осындай проект бойынша біз қазір облыстарды аралап, бүкіл әкімдермен кездесіп, басқарма басшыларымен кездесіп,
жүріп жатырмыз. Ол мен және Қазақстан бокс федерациясының вице-президенті аймақтармен жұмыс істеу Абдрахман Болат Үкібаевич екеуміз көріп жатсыздар ғой Инстаграмда. Сол кісімен бірге жүріп, бәрін осыны түсіндіріп, көбі қолдап жатыр. Жаңа да новый, былай айтқан кезде жаңа басшылар тағайындап жатырмыз федерацияларға, которые келіп көмектесетін, осы боксқа жаны ашитын кісілер қолдаймыз деп тоже. Өйткені қазіргі таңда енді заман басқа, біздің кезде басқа болды. Балаларды ұстап қалу өте қиын болып жатыр да. Енді бар жақсы балалар кейде бағы жанбай ұтылып қалады да. Оларға жұмыс істеу керек, 18 толғаннан кейін бәрі қазір көп жұмыс істеп кетіп жатыр да. Сондықтан соларды сол ұстап қалу үшін сол федерацияларға айтып, зарплата төлеп, көмектесіңіздер деп. Сондай. Жіберіп алмаңыздар. Бұл енді клубтар арасында бұл чемпионат негізі бар әдіс қой бұл. Қателеспесем Германияда, Еуропада көп. Бундеслига немесе сияқты. Бұл кәдімгі біздегі футбол чемпионат сияқты ғой енді. Ордабасы бүгін Каспийге қарсы деген сияқты ғой былай қарасаң. Бірақ бокс жарысы да. Бұл бокстан сондай. Бұл бір несі айырмашылығы, бұл 5 раунд төбелеседі. 5 раунд. Балалар уже мен енді өзім бокстасым, 5 раундтың 3 раунд мен үшін былай айтқанда қатты қиын болмады да. Ары қарай кәсіп қоюға да ақырындап бейімделе береді деген сөз ғой, иә? Бейімделеді енді ол кәсіп қой. Біз енді пока біз немен әуесқой боксты дамытуды ғой мақсатында. Жігіттердің жаңағы сағы сынып кетпесін, сәл бір жеңіліп қалған жігіт боксты қойып кетпесін деген мақсатта ұстап қалу әдіс жақсы ғой негізі. Ол енді мысалы 1-2 рет жеңіліп барып ашылатын шығар кейбір боксшылар. Бар ғой бұндай әдіс. Клубтар арасындағы жаңа чемпионатқа да сыйақы бола ма? Иә, оған да болады. Ол бірақ енді қазіргі таңда келесі жылы бастайық деп жатырмыз да, 26 жылы. Өйткені кейбір аймақтарда клуб жоқ. Қазір бір 7-8 ғана бар. Қазір бірақ көп немене қазір аймақтарда қазір клуб ашамыз деп жатыр да. Сол ашылып, сол бір хотя бір 12 клуб, 13 клубтан бастасақ, сонымен ішінде рейтинг система қылып бәрін істейміз, ол процесте қазір. Сен өзіңіз боксшы болдыңыз, иә? Әлем чемпионы болдыңыз кезінде. Сол кезде енді Инстаграм болмады, бірақ қатты танымал болмады. Бірақ сіздер танымал болдыңыздар ма елдің ішінде жалпы? Көшеде, базарда. Иә, енді ол кезде енді телевизор, в основном телевизордан көрді ғой, сол көргендер былай таныды, әлі күнге дейін таниды. В основном бұланда үлкен поколение таниды. Қазір жастар білмейді, біз Инстаграмда андай блогер емес, біз Инстаграмға көп шықпаймыз, хайповать етпейміз. Сондықтан енді білетіндері біледі оған, мен андай хайп қуатын адам емеспін. Жоқ, қазір керісінше боксшылар өте танымал ғой енді Инстаграмда. Өзгеріп кетті да заман былай қарасаңыз. Және біздің боксшылар сол бір танымалдылыққа дайын емес сияқты көрінеді де кейде. Сізге қалай енді оны байқап бақылап отырасыз ба жалпы? Иә, о жағынан да көп нәрсе бар, балаларға айтып жатырмыз. Қазіргі таңда көп неметпеңдер енді. Оны істейтін де өзіміздің немелер ғой. Адамдар осы балаларды көтеріп алып, бәрін бүйтіп, біз бір неметкеніміз осы даже осы жақында біз министерство комитетке хат жаздық. Мына күтіп алу жайында. Қазір өздеріңіз көрдіңіздер ғой, Инстаграм шулады. Жасөспірімдерді, кіші жасөспірімдер арасында Азия чемпионы болды. Ана Баянауыл немеді, Павлодар облысы болған. Иә, кортежбен күтіп алды. Кортежбен ана гаимен бүйтіп сопровождать. Мен айтамын, ана бала болды, бокстаспайды ғой бітті. Жұлдыз ауруымен ауырды. Иә. Оны былай айтқан кезде неге былай күтті, нетті, болды. Күлмен күтіп алып, интервьюін бер, болды. Олай неметіп ол балаларды былай айтқанда өзіміз да сондай немеге апарып тастап жатырмыз да, балаларды бүйтіп қолпаштап, ой, сен мықтысың, сен бүйтсің деген бала. Баяғыда таксимен қайтатын бедіңіздер? Пойыздан түсіп таксимен қайтатын бедіңіздер? Мен өзі интернаттықпын ғой, Қажымұқан айтпасындағы спорт школаны бітірдік, біз күтіп алады автобуспен біздің өзіміздің интернаттың автобусымен, сонымен интернатқа барамыз былай айтқан кезде. Болды, ауыл аймақ аралау жоқ. Жоқ, ондай. Жоқ, қазір көп қой сондай. Қазір енді сол енді қазір біраз бұрынғы қарағанда қазір енді Аллаға шүкір еліміздің жағдайы жақсы ғой. Бәрі сол көмектеседі, неметеді. Көмектессін, бәрі істесін, бірақ былай балаларды қатты асыра неметіп керек емес деп ойлаймын да. Өйткені бала ол тез жұлдыз болып кетеді да. Жұлдыз ауруына шалқы неметкен бала ол уже бокстаспайды былай айтқан кезде. Жоқ, сіз жасөспірімдер, кіші жасөспірімдерді айтып отырсыз да. Ұлттық құрамада жүрген кейбір жігіттер де сондай. Оны біздің ана The Ring деген, помните, болды ғой?
подкаст. Иә. Сол кезде мен айттым ғой, 2023 әлем чемпионаты өтті. Сол кезде біз болдық. Нұрбек болды қасымда, бір жағында кім болды? Аян болды ма? Асланбек Шынберген. Сол үшеуміз отырғанда мен айтқан болатын, құрметті ағалар, осы балаларды переживать етіп, көмектескілеріңіз келсе, осы 4-5 жылдан кейін осы балалар боксты қояды. Сол кезінде ағалық немелеріңіз көрсетіңіздер, тартыңыздар, жұмыс қалыңыздар, мұнда бір немеге көрсетіңіздер. Қазір балаларды тиіспеңіздер. Балалар қазір алда Олимпиада бар, Азия ойындары бар. Соған дайындалып, жоқ, бәрі анда шақырады, мұнда шақырады. Мен соны түсінбеймін. Ана айтатын, сіздер беретін тамақтан плов немелерді өздері алып жейді бұлар. Балалар кедей емес қазір біздің боксшылар. Бәрін жағдайлары, Аллаға шүкір, жақсы айлықтары бар, сыйақыларын алып жатыр. Соны тиіспеңіздер. Бұлар дайындалсын. Ой, түгетпей жүр, тамақшы, ол бар режим ғой, былай айтқан кезде режимдарын бұзады. Ол сағат бала, спортсмен бала сағат 10-да ол үйде болу керек. Ұйықтау керек ол. Олар бір ол кешке тренировкадан кейін шақырады. Ол тренировка былай қалада жүргенде 6-та 5-те тренировка, ол 7-те 8-де шығады тренировкадан. Ол ан жаққа барғаннан кейін ол түнгі 12-1-ге дейін отырады ғой өлтеген. Ничего страшного, бір рет кетпейді. А оның бәрі ничего страшного, бітті, бәрі жиналып кетті. Именно керек кезде олар выстрел береді. Енді спортсмен болғаны білеміз ғой, где-то не доспал, где-то не доел, где-то не дотренировался, где-то ұйқың тренировкаға бардың да, ұйқың дұрыс қамбатта, бит өтірік тренировкасын, соның бәрі жиналып кетті. Именно официальный стартта сен бір нәрсе жетпей қалады да. Не? Оның бәрі, осының бәрі. Соны балаларға да айтатын, сондықтан режим сақтаңдар. Қаншама бұл айтқан кезде мына Бубайсар Сайтиевтің көріп жатырмыз, қанша подкасттарды айтып жатыр да. Бұлай қалай дайындалғаны, қалай еңбек еткені. Мен ана кімнің осы Таймастың бір интервью, Тұрақыратын Өзбекстан атынан болды, Олимпиада. Сол бір интервьюінде естідім. Мен де Олимпиадаға бір жарым жыл қалғанда мен бәрін қоямын дейді. Қонақ, той, мой, даже телефон, жай телефон ұстаймын дейді. Мен тек қана тренировка істеймін, кітап оқимын дейді. Вот балаларға айттым, инстаграмды қойыңдар, ана сала бермеңдер көрінген нәрселерді, анда жүрген, мұнда жүрген. Бәрі инстаграмды көріп, елін бәрі шулап жатқан содан ғой, бұлар бүйтіп жатыр, айтып жатыр деп. Соны айтқаннан шыны керек, атын айтпай қойын, уже ана инстаграмда стористар менен скрывать етіп қойыпты да, бұл айтқан кезде. Мен ана жолы шыны керек, осы міне қазір оқу жаттығу жиында жатыр балалар, немеде Алматауда. Мен бірінші сол сборға бардым балаларды, сол кезде 65 бала болды былай айтқанда, бәрін жинап, 1 сағат осылай отырып сөйлестім. Айттым, мынандай істеңдер, сендер үміт артып отырып, бүкіл немелерін айтып, айттым, сендерден маған дым ешқайсыларынан бір нәрсе керек емес. Маған сендер жақсы чемпион болғандар, Олимпиадада біз жақсы өнер көрсе, Азия ойындары бар. Сондықтан мен сендер өткен нәрсені бәрін өтіп кеткем. Маған кезінде боксты қойып жатқан кезде Нұржан Қатаев білесіздер ғой, вольник. Сол айтқан, Мерей, қазір боксты қойып жатырмын ғой, қазір кір, жұмыс сұра, үлкен кісілерден бейт, кейін Мерей баняға зары боласың деп айтқан. Баняға шақырмайды деп. Кейін спорт қойғанда сол ғой, соны айтамын да. Соналарға соны айтып жатырмын, сендерден маған дым кері жоқ, мен сендерге наоборот, осының бәрін өтіп сағам, сендерге наоборот. Қазір возможность бар, қазір бүкіл, мен айтамын да, маған бір 15 жылға мен обратно әкелсе қойдым да, мен басқалай дайындалар едім. Біз көп нәрсені білген жоқпыз, қазір көресің, салмақ қалай қуу, біз оказывается просто былай айтқанда организмімізді былай қинағанбыз ғой, былай айтқанда. Дұрыс салмақ, дұрыс тамақ, су ішпей, шыны керек, ауызымыз кеуіп, ана лимонды жеп, оказывается лимонның орнына киви жеуге де болады екен да. Елдер ана көріп жатыр да, су ішіп салмақ қуып жатыр да. А біз ойбай су ішуге болмайды. Тренировка уақытында су ішпейтінбіз ғой. Вот соның бәрін қазір біліп, қазір мен артқа қойсам, мен может еще дальше немеді. Жетушімедім ба деп ойлайсың да. Қазір балаларда бүкіл возможность бар. Бұрын қазір тренер по ОФП бар. Ұлттық құрамада. Диетолог бар. Дәрігер бар. Ол біздің кезде именно тренер по ОФП болған жоқ біздің кезде. Бұлай бәрі сет. Қазір бәрі бар. Андай базада дайындалып жатыр. Шыны керек, кейбір базалар далаға да шықпайды. Ана гостиницадан ішінде шығады. Біз мен айтамын, біз ана МВД Қазақстан бар ғой Алматыда. Үстінде сонда тұратынбыз. Тренировка астында ана спорт комплекс бар ғой, неме стадионның астында. Динамоның астында. Бассейн бар, соның қасында үлкен бар ғой. Достық ана жақтан автобуспен, ана Икарус үлкен ол кезінде. Сонымен ана 1 сағат пробкамен тренировка істейміз. Келеміз тренировка.
пахать етеміз, су болып қайтын 1 сағат немеге қайта көтерілетінбіз да, былай айтқан кезде. Күніне 2 уақыт сөйтіп сонда 4 сағат бізде былай айтқан кезде жолға кетеді да. Ничего, ешкім ауырған да жоқпыз, жалғыз еткен жоқпыз біз деді. Қазір балаларға айтамын, мен сендерде бәр жағдай бар ғой. Бүкіл киіндіріп жатыр, тамақтарын бәрін беріп жатыр, ақшаларын төлеп жатыр. Все, тек қана еңбек ету керек, режим сақтап, алдыға мақсат қойып, соны жету үшін еңбек ету керек. Қазір мемлекет қалай тыңдап жатыр ма олар? Енді тыңдап жатқан шығар, енді қазір мен енді уақыт көрсетеді. Мен осы 1 мамыр күні бардым, сол кезінде көрдім, айттым, енді ол уақыт көрсетеді. Мемлекет тарапынан жаңа сіз қарап отырған бүкіл жағдай істелініп жатыр. Мемлекет тарапынан мен тоже онда балалармен кездескенде айттым, жігіттер, ана чемпион болып жатқан кезде біреу машина берсе, бір ат берсе, соған көкеме рахмет, мынаны бүйтті, сөйтті деп айтасыңдар. Мемлекетті ұмытпаңдар деп айтып отыр. Сендерді бүкіл жағдайды істеп жатқан ол мемлекет. Кейбір елдерде мемлекет неметпейді, көмектеспейді былай. Сендерге бүкіл айлықтарын төлеп жатыр, оқу жаттығу жиындарына жіберіп жатыр, жарыстарына жіберіп жатыр, киіндіріп жатыр, бәрін істеп жатыр. Оның бәрі мемлекет тарапынан. И сыйақы беріп жатыр. Сыйақы да беріп жатыр. Кейде ана жол тоже айтып жатырмын, какой-то вопрос болса, через СМИ шықпаңдар, маған айтыңдар. Рауан Ергенш бар, біздің атқарушы директор. Бізге шығыңдар, мынау болмай жатыр да, біз сіздерге түсіндіріп береміз, білеміз, неге бұл там где-то задержка болып жатыр, не болып жатыр, түсінбе. Олар алады да, осындай подкасттар көп, подкастқа не керек, хайп керек, алады да, тарс еткізеді де, как будто мемлекет тарапынан дым істелмей жатқан сияқты әкеледі да. Ол дұрыс емес. Оның бәрін айтып, мемлекет тарапынан бүкіл жағдай. Мен просто интересно мен айтамын, бір неме дұрыс па, дұрыс емес па, айтса бірақ айтайын. Мен айтамын, маған интересно, бұл өзіме қызықтырып, бір бар ма екен сонда олигарх адам, который айтады, мен мына баланы кішкентай 10 жасынан бастап өзім әкелдім, олимпиадаға жеткіздім, бүкіл тренерінің залын бәрін өзім киіндірдім, ақшасын. Ондай адам мен пока көрмедім. Жоқ ондай адам. Ондай адам жоқ. Өйткені сен 10 жаста келдің, бесплатно жүзшаға дайындалдың. Уже государство саған ана залды беріп жатыр. Арендасын былай айтқан кезде, светін немесін, ана сенің тренерің сені дайындаған үшін былай айтқанда ақшасын төлеп жатыр. Сен жарысқа бардың, бәрін берді. Ол ана мемлекетті, соны ұмытпау керек та. Қазіргі мемлекет тарапынан көп бүкіл жағдай істелініп жатыр ғой, былай айтқан кезде. Кейбіреулер соны түсінеді, олар балалар дұрыс түсінбейді. Ол мемлекет как будто бізге обязаны деп ойлайды да. Жоқ, сен мемлекет саған осыншама қаражат құртып жатқаннан сен оны ақтау керексің ғой. Сонда идеологияның жоқтығы ма жалпы? Идеология болу керек па бокста? Идеология сен мемлекет үшін істеу керексің бәрін. Одан кейінгі бәрі екінші планда. Сен қыдыруың, жүруің, тойың, көкпарға баруың. Ол дұрыс емес. Сен мемлекеттің адамысың былай айтқан. Сен мемлекетке жұмыс істеп жатырсың былай айтқан. Саған мемлекет киіндіріп жатыр, неметір бүкіл жағдай істеп жатыр. Сен жұмыс не, мемлекет не істеп жатыр? Сен режим сақтап, қазақтың көк туын былай желбірету. Бір спортсмен, мен білмеймін, мына жақта бар ма екен сондай айтатын. Мен мемлекеттің туын олимпиадалық спортта дейік. Бесплатно көтеріп жатырмын деп. Бір адам бесплатно көтеріп жатқан жоқ. Бүкіл қазір 1 айлық, 2 айлық төлемей қойшы, бәрі тастап кетеді спортты. Дұрыс қой. Мемлекет тарапынан бүкіл жағдай істелініп жатыр. Олар соны көрсетті. Енді спортты қойғаннан кейін енді өмір бақи сен мемлекет былай ұстап отырмайды ғой. Сен ойбай кезінде былай айтқан, сен уже жұмыс істеу керексің да, уже қызмет істеу керексің. Саған мемлекет кейбір мен бұл жалғыз мен бұл бокс емес, мен общий айтып отырмын да, көп подкасттарды көресің, анда енді инстаграмда шығады ғой бүйтіп неме қысқа мен бүйттім, мені қазір қарамайды, мен бүйтіп кеттім, мен жағдайым жоқ дейді да. Енді сол моменттарда сен дайындалдың, айлықтарын төледі, оқу жаттығуларын бәрін төледі, результат көрсеттің, премияңды берді, енді спортты қойдым, енді жұмыс істе. Жұмыс істеймін дейтін адамдарды аты шыққан адамдар ешқайсысын ешкім итеріп жатқан жоқ. Дұрыс па? Бәрі наоборот, результат көрсеткен адамдарға өз-өзін көрсетіп, жұмыс әділ, адал істесе, олар тез былай көтеріледі. Былай айтты, поддержка аты бар да, өйткені чем аты жоқ біреумен бүйтіп келгенмен, аты бар неме, ол тез неметеді ғой, өседі. Соны түсінбейді кейбіреулер. Алады да сосын жылайды, мен бүйткен жоқ, маған сөйткен жоқ. Көріп жатырмыз, көбінің атын айтпай ақ қой, былай үшін.
сложность. Өзіңіз не қылдыңыз осы кезінде чемпиондық сыйақыларыңыздың бәрін домалатып алдыңыз ғой, реттеп алдыңыз ғой деген ғой. Мен енді былай айтқан кезде тоже қалай айтсам болады, спорт қой біз. Былай білмейсің де бизнес анау мынау деген. Мен боксты қойдым, енді жинадым, ақша айлықтарымды жинап отырдым, бана сыйақыларым берді немеден, мемлекет тарапынан, федерация тарапынан там тағы да ақылар берді. Соның бәрін жинадым да үй алдым, там недвижимость алдым. Кейбір бір бизнес анау мынау деген тоже жандым. Как раз немен түсіп қалдым бар ғой, шыны керек. Ана 150 болды ғой доллар. Бізге теңгемен берді, карточкамен там ақша берді. Үй алды доллар тарс көтерілді, 186 одан кейін 300, а менде теңгемен болды, сөйтіп біраз ақшам түсіп қалды айтты. Мен тәуба оғанда. Аллаға шүкір, мен ешқандай неме жоқ ондай. Жоқ, сіз спортшы ретінде осылай айтсаңыз орынды да, өйткені сіз көрдіңіз, бұл этаптан өттіңіз былайша айтқанда. Спортшы болдыңыз, мақтау, мадақ болды, сыйақы болды, ақша болды. Спортты қойдыңыз, бірақ жұмыс істеп жатсыз ары қарай. Иә. Ол мемлекет тағы маған берсін деп отқан жоқсыз. Жоқ. Сіз айтып отқан жаңағы Алмас Өтешев қой, штангист туралы әңгіме ғой. Иә, естіді, көрдік қой. Шығып жыланып не отыр, сол кезде мысалға 1.700.000 ба болған екен айлығы, неге жинамадың? 1.700.000 деген 10.000 доллар ғой. Енді мысалға 12 жылы это былай айтқан кезде мен сол әлем чемпионы, Азия чемпионы болдым, сол кезде мен максимальный зарплатам где-то 700 ма сондай болды, сол 2013 жылы. Мен айтқан кезде ойлаймын да, анау 1.700.000 700 мың теңгесі трайт еді ол кезінде. Саған миллионнан жинасаң, бір жылда сен 12 миллион ақша жинайсың ғой. Еще ол жай спортсмен емес қой, әлем чемпионы болды. Оған да премия берді. Бірінші қазақ деп. Иә, көмектесті енді. Енді спортты қойғаннан кейін тоже қастарында ағалары болып бір совет айтатын да. Мен шыны керек, мен спортты қойдым, спортты қойғаннан кейін жаңағы қазіргі таңда жаңа айттым ғой, вице-президент неме Қазақстан бокс федерациясының Абдрахман Болатович. Вот сол кісі мені былай айтқан кезде тастаған жоқ та. Бабыңызды тастады ма? Иә, ол кісі мені түзу жол көрсетті, бет неметіп жұмысқа нетті. Бүкіл осы қазіргі күнге дейін, әлі күнге дейін мені былай айтқанда көмектесіп, жол көрсетіп көрсеткен ағам. Мен ол кісінің туған ағам деп, туған әкем деп былай сыйлаймын. Иә. Ондай ағалар не у каждого нету. Дұрыс па? Көбінде сол жоқ болады, сол бейтіп шашып, анау ақшадан шашып кетіп, содан кейін нөлға келген кезде шыдайды одан кейін. Бұл пікірді спортшы ретінде қазір сіз айтсаңыз, қабылдайтын шығар енді. Сол мен айтар, мысалы мен айтсам ол айтады, өзің боксқа қатыспасың, не айтып тұрсың дейді. Оны мен айтқым келген, неге айтқым келеді? Мына сол жаңағы айттым ғой, ағаларға, мына балаларға көмектескім келеді. Сол спортты қойғаннан кейін көмектесіңдер деп. Да? Қазір просто жор кете бермеңдерші. Тойға көкпар беріп жатыр, анау барып жатыр, анау бетіп жатыр. Соның бәріне балаларды, оның бәрі режим ғой, айтқан кезде ол режим дайындалу керек балалар. Алдыға мақсат қойғаннан да оны балалардың бәрі, боксшылардың бәрі емес, арасында бірең сараны бар. Осылай көп инстаграмға түсіп қалып жатқан, битіне біткен. Өте бізде тәртіпті балалар бар. Ондайлар, который режим сақтайтын, ешқайда шықпайтын. Даже мен Сәкенді айтқым келеді. Сәкен бар, Абылай ханым бар, Жүсіп. Қандай олар режим сақтайды такой. Тәртіпті балалар. Тупай деп. Пример. Пример, да? Мына жастары бар сәл, бәрін инстаграмды көріп жатсы ғой, атын айтып кері жоқ оның. 180 мен айдайтын. Сіздің айтқан пікіріңіз енді кішкене өтімдірек болады ғой енді. Сол 180 мен айдайды деп жаңа айттыңыздар ғой. Соны мен де айттым, соны сен 180 мен айдағанды инстаграмға салмасаң ешкім де білмейді ғой. Қаншама бұл көтерілді да. Сол инстаграмға салмаңдаршы деймін да. Салмаңдаршы неме етіп жатқандарында. Қыдырып жүрген. Ешкім де білмейді де соны. Сендер саласыңдар, мақтанғылар келіп, сендерге жастар еліктеп өсіп келесіздер. Олар ол дұрыс емес та, 180 мен қалада жүрген. Бірақ ана жас балалар ойлайды да, мыналар сендерге еліктейді ғой. Значит, болады деген сияқты неме ойлайды да олар. Ол 200 мен айдайды ертең. Ол екі есе мен там Санжар 180 мен жүрсе, мен 200 мен міне деп. Оларға как-то не ғой. Соны айтсаң ренжиді тағы. Айтса ренжиді, мен оны қанша рет мен балаларға да Азия ойындарында айтқам, сендер қойындар балалар, неметіңіз, тәубелеріне келіңдер. Қазір ол бүгін действующий спортсмендерге бұл айтқан кезде
сен спортты қойғаннан кейін айтсам болады, мен бүйтем сөйтем, а именно действующийсің ғой сен, ұтылып қалуы мүмкінсің ғой. Сені бізде елді көтеретін де халық, түсіретін де халық. Оны неметпеңдер. Мен айтам, а что мен халықтармен бәрінің алдында отчет жасаймын, сен зоология государства былай айтқанда выезжай жарыстарға. Соны түсіндіре алмай. Соны енді мен мемлекеттік жұмыстар, қызметте болдым, бәрін мен білемін де оны. Бұлар енді білмейді ғой спортсмендер, соны былай айтасың, кейбіреулер дұрыс түсінгендер рахмет түсіндім дейді, дұрыс түсінбегендер енді өздері түсінетін шығар, Құдай қаласа. Өткенде Америкаға барып келдіңіздер, иә? Оны да енді өзіңіз айтқан Инстаграмнан көрдік. Айтуға бола ма оны, не істедіңіздер? Қазір ол Америкаға бардық, біз Лос-Анджелеста болдық, Калифорния штаттарындағы біраз залдарды көрдік. Бұл мақсат көрген балаларды, қазір білесіздер ғой, бокс, былай түсіндіріп өтейін. Әр цикл сайын бокс өзгереді, өзгерісте отырады. Бұрын такой техничный, быстрый болды. Қазір бокс более такой жесткий, төбелеске жақын да, біраз кәсіпқойға жақын болып келіп жатыр да. Сондықтан біз сол барып сол балалар залдарды көріп, тренерлермен сөйлесіп, балаларды сол біраз жесткісі жоқ та бізде балалар. Бізде бокс, қазақстанский бокс па, аяқта неме біраз төбелестерде сәл болмай қалып жатыр да балалар. Чуть-чуть упущение бар да, сол моменттарды нету үшін кәсіпқой боксшылармен бірге совместно тренировка істеп, солардың жаттығуларына жақын ближний дистанцияда істеп, бокстасу бойынша, сосын мынау ОФП тренерлер бар мықты, солармен сөйлестік, сол балаларды біраз сол жақта нетсек деп отырмыз да. Тәжірибе алмасын. Және де келесі олимпиада Лос-Анджелесте болады. Чтобы акклиматизация сол жақты көріп, былай 2028-де барып, Америкада бүйтіп жүрмейтіндей қылып, чтобы өздері сол жақта біраз как местных ходили деген сияқты мақсатында сол балаларды сол жақта жіберіп, сол жақта лагерлер өткізсек деп отырмыз. Бұйырса, иә? Бұйырса. Ұлттық құрамадағы қазір мысалыға нөмірі бірінші спортшы, боксшы әр салмақта ондай бізде жоқ қоя. Ол кез келген уақытта спаррингке дайын тұру керек. Иә. Және осы Америкаға баратын құрам әлі жасақталған жоқ, біз онда тек қана бірінші номерлерді етпейміз. Олимпиада весі бар ғой, бізде 7 салмақ бар, сол 7 салмақта бір 2-3 баланы жіберіп отырамыз. Әр салмақта 2-3 бала. Өйткені бір алла білет, бір травма алып қалса, чтобы екіншісі дайын. Қазір таңда мен бір айта кетейін деген, қазіргі бізден бүкіл жарыстан общий команда бірінші орын банда көп алтын бізден талап етеді. Бір балалар 1-2 күнде ұтылып қалса, шуым басталып кетеді. Ол дұрыс емес. Неге? Бізде ұлттық құрамада бұл айтқан кезде қазіргі мақсат келесі 28-ші олимпиадаға дейін әр салмақта біз бір 3-4 бала болу керек та, сен тұр мен атайын деген. Иә. Сондай болу, сонда конкуренция мықты болғанда біз мировойда мықты боламыз. Сол үшін біз не істейміз? Балаларды, жас балаларды обкатывать етеміз. Алдағы турнирлерде. Иә, турнирларда ол где-то 19 жастағы балада әлі сырт немені көрмеген үлкен жарыстар. Сондықтан біз кейде мына жаққа барады, ол ұтылуы мүмкін. Ол тәжірибеге ұтылғанның өзі де көреді минустарын қандай, соны бәрі. Сондықтан біз бүкіл командаларды жыл басынан бастап бізде Испанияда, Сербияда, Странжада, Бразилияда, бүкіл жерде 2-ші, 3-ші, 4 составқа дейін бізде бәрі шығып жатыр. Где-то ұтып жатыр, где-то енді ұтылып жатыр. Сондықтан біз бұлардың бәрін обкатывать ету керекпіз. Біз бүкіл жерде бар, бірінші орын алу емес мақсатымыз. Біздің мақсатымыз, ең алдыңғы мақсат ол бізде 2028 жылғы олимпиада. 2027-дегі мақсатымыз ол бізде осы Астанада өтетін әлем чемпионаты, лицензионный осы әлем и оның алдындағы мақсат 2026 жылғы Азия ойындары. Осы үлкен 3 турнир тұр. Қалғаны бәрі Азия чемпионаты, U20 барған турнирлар, Кубок мира дегендер, олардың бәрі осыған дайындық. Біз где-то бір жарыста да алтын болмай қалуы да мүмкін. Өйткені біз 4-ші номерлерді жібердік. Олар ұтылып қалмады. Оны бізге ана жолы бір неме болды, Кубок мира болды. Бразилияда. Екінші күні ма, там 5 бала төбелесіп, 4-те ұтылып қалды, шуым басталды бізді там, Ол кездің аңғи 3-4-ші номерлі боксшылар барды.
Енді өзбектер барды деп оны біз каждый турнирға бірінші, екінші номерларды тыға берсек, бұлар именно керек бізді Азия ойындары немеде бұлар сығылып қалады. Соны түсіндіргіміз келді, деймін айтып. Қазір біз должны вот төбелеседі, демалады, опыт жинайды деген сияқты. Бәрін біз обкатать должны, чтобы біздің ұлттық құрама мықты болу үшін. Оказывается, біз ана бірінші, екінші номерді апара берсе, қалғандар іште жүре берсе, олар өспейді ғой. Өзінің немесе, олар наоборот, оларды да шығарып, совместный УТС-тар болып жатыр қазір. Бүкіл қазір міне Кубок Мираның алдында тоже осында Астанада оқу жаттығу жиыны болады. Онда тоже 5-6 ел келеді. Совместный бірге былай тәжірибе алмасу болады. Одан кейін жарыс болады. Астанадағы әлем кубогы жарысы деп отырсыз ғой, ол кәдімгі Елорда кап қой жылда өтетін. Бірақ осы жолы әлем кубогы болады. Жаңа организация ашылды ғой, World Boxing. Сол World Boxing аясында өтетін турнир. Сол World Boxing аясында World Boxing'да 10 салмақ. Сол 10 салмақ бойынша онда ұлдар, қыздар сол әлем кубогы кезеңі өтеді. Біріншісі Бразилияда болды, екіншісі осы бізде. Сондықтан соған дайындық үстіндеміз. Анантта айта кету керек шығар, қазір Польшада болып жатыр ғой, Феликс штам турнирі. Енді о жерде де әлем кубогы деген атты қосып қойған, бірақ о жерде ұпай берілмейді, ол тоже ана күні біздің Қазақстан бокс федерациясының Инстаграмда біз атқарушы директор Рауан Ергенш түсіндіріп айтты. Ол календар бар ғой жылға. Ол кезінде Бразилия, Астана, сосын Германия болу керек, Үндістан соңғы болу керек болады. Осы ғана болған. Бұлар бір 4 күн қалғанда, 5 күн қалғанда алады да Кубок Мира деген статус береді ғой бұған. Сондықтан бұл жай аналар өздері білмеймін енді о жақта сондай берді, бірақ ол онда ұпай берілмейді. Бірақ Астанадағы турнир үлкен кәдімгі. Ол үлкен, өте бүкіл әлемнен келеді. Бұл біз енді жақсы деңгейде өткізу үшін қазір атсалысып жатырмыз. Өйткені бұл енді біздің еліміздің имиджі ғой. Біз мықты қылып өткізуге қазір. Бірінші турнир оның үстіне World Boxing'та. World Boxing біздің елімізде өтіп жатқан бірінші турнир. Өйткені осы биыл әлем чемпионаты бар Англияда World Boxing'тан. Вот соған тоже былай айтқанда оларды қазір көріп, біз жақсы өте мықты деңгейде өткізсек, олар да бізден қарап тура сол әлем немесін өткізеді. Қай күндері өтеді? Аңдатып айтып кетейік те жанкүйерлерге. Әлем кубогы маусымның 30 күні басталады, финалы 6 шілдеде болады. Бір апта болады. Жекпе-жек Жақсылық Шүкемпіров атамыздың атындағы жекпе-жек сарайында өтеді. Келіңіздер көріңіз, өте қызықты жекпе-жек. Бізден мықтылар қатысатын шығар. Бұнда ана Елорда кубогы сияқты ол турнир болды ғой, онда 2 состав, 3 составқа дейін бокстасты. Бұнда тек қана бір составтан болады. Бір сондықтан өте қызықты болады. Қазіргі таңда бүгінге дейін уже 23 ел келетін неме растады. Сондықтан мықты Америка бар, мықты елдер келеді. Өте қызықты жекпе-жектер болады. Сондықтан бүкіл Астана қаласының тұрғындары, қонақтары бар, басқа осы жақын аймақтағылар бәрін келіп, біздің боксшыларға жанкүйер болуға шақырамын. Мықты елдер біраз келетін шығар, Англия бұл жерде біраз келеді. Англия, Бразилия, Америка, Голландия, Канада келеді, Индия келеді, жаңа өзіміздің көршілес елдер келеді. Жапониядан да келеді. Өзбекстан келе ма? Өзбекстанда келеді, олар да келеді. Жақын тұр ғой. Осы Өзбекстанмен бәсекелестік күшейіп кетті, қайдан шықты жалпы? Сіз өзіңіз бір аналитика жасап көрдіңіз ба? Бірдеңе болса келеміз да, Өзбекстанмен келіп салыстырып көріп жібереміз да. Біз қақпет қазіргі немеде бір Өзбекстан құрамасынан басқа бір команда бір қарсыластар жоқ сияқты болып қалды шыны керек. Оның бәрін алып келетін былай айтқанда, енді журналистер ғой бәрі соны бүйтіп раздувать етіп былай айтқан кезде. Олар да жоқ, журналистер халықтың реакциясына қарайды, халық та шулап кетеді жаңағы. Шулағанда енді Өзбекстанда ол да тарихы бар, олар да енді былай айтқан кезде 2010, 11, 12, 13 жылдары біз Қазақстан қандай подиумда болды. Білесіздер, бәрін тарсылатып ұрды. Өзбекстандар ол кезінде біраз біздің деңгейімізден. Қазір Өзбекстанда тоже дамып жатыр бокс. Бокс емес, в общем, Өзбекстан бүкіл жағынан дамып жатыр. Енді біз енді сол немедеді, олар да жақсы жұмыс істеп жатыр. Бізде қазір айтқанда біз бокс Қазақстанда болған, бар, бола береді. Біз где-то просто олимпиадада осы соңғы комплекстік
ойындарда комплексный мероприятиялар сәл алтын болмай қалды да, біз енді алып жерген смена поколений дейді, сол где-то ошибкалар болды. Ну, соны қазір түзеп, жұмыс атқарылып жатыр. Құдай қаласа 2028 шыны керек күні түні тұрсақ та соны ойлаймыз. Қатты неме дұрыс болса екен. Иә, дұрыс болса екен, елге боксшыларымыз абыроймен осы алтынды берсек. Бұрынғы енді білесіздер ғой, бокстан Қазақстанда қатты күтеді олимпиадада алтынды. Сондықтан сол алтынды әкелсек деп жұмыс істеп жатырмыз. Жұмыс барысы жүріп жатыр. Бүкіл Қазақстан бокс федерация тарапынан министерство бар, ДРС бар, фонд бар, солар бәрінен жағдай жасалып жатыр. Бүкіл ақша бөлініп жатыр. Бәрі жақсы енді қазір. Шүкір дейсіз ғой. Сіз енді өзіңіз боксшы болдыңыз, сырттай бақылап отырасыз. Білесіз ғой деңгейін, әр баланың. Кім қалай ұрады, кім қалай қорғанады. Ерекше қай боксшыларда да білесіз мысалға бізде қазір. Жастарды айтайықшы жарайды. Үлкендер айтпайды. Енді бәрін бөліп жарым келмейді. Балалардың бәрі мықты, арасында анау жақсы, мынау жақсы, бәрі жақсы. Бүкілі көрсетеді. Просто олар өздерінен зависит. Өздері режим сақтап, дұрыстап, дайындалып, балдарына мақсат қойса, олар жетеді. Талант деген, талантпен шыға алмайды, не керек? Дисциплина керек. Конечно. Ол қанша талант бол, мен былай қалай айтқым келеді. Енді өзім спортсмен болдым ғой, қаншама балалар болды. Мына талантливый балалар туралы айтқым келеді да. Талантливый балалар одаренный болады өздері. Ол юношы, там молодежьға дейін оларға оңай болады да, ол таланттың арқасында ұтып кетеді. Сондықтан оларда миларында бір қалыптасып қалады да, мен мықтымын мен. Олар дұрыс дайындалмайды, бірақ талант бар да, за счет этого выигрывает, былай ұтады да. А бірақ ересекке ауысқан кезде уже еңбек керек. Содан кейін көбі таланттар неге тастап кетеді? Өйткені олар көп дайындалмайды да, былай айтқан кезде. Юношы молодежь бәрі легко, былай жеңіл келе береді, ұтады, жүреді, ересек келеді, дақ ұтылады, бір ұтылады, екі ұтылады, уже психологически дайын емес те ол ұтылғанға. Сосын бүйтеді де, қойш дейді, мен бокс тастадым дейді, тастап кетеді. Ал еңбекпен ол еңбек бәрін жемек дейді ғой, сондықтан еңбек ету керек. Әр немеде ол жалғыз еңбек емес, еще дисциплина болу керек. Сен қанша ол еңбектені пақат етіп, бүкіл кешке режим сақтамаса, дайындалған бәрі былай айтқан зая кетіп қалады да. Соны түсіну керек та, еңбек, режим, қалай режим бьет класс дей ма? Дисциплина. Олимпиада дедіңіз, жаңа сол олимпиада кезінен бізде біраз айттық, сынадық, бірақ маман іздедік, кәдімгідей осы жерде отырып, кім айтады, не болып жатқанын, өзіңізге біраз шықтық. Ол кезде конкретно айттыңыз, мен қазір бокста жоқпын, айта алмаймын дедіңіз. Иә, мен сол кезде, сол олимпиада кезінен балалар ұтылып жатыр, көп адамдар шықты маған. Давай Мерей, немеге интервью берші, неме подкаст не болып жатыр деп айтты. Мен бәріне шыны керек отказ бердім. Неге? Өйткені бокс туралы сөйлеу үшін мен қазір сіздерге келіп боксты айтып отырмын. Өйткені мен ішінде жүрмін бокстың, мен білем. Қазір балалар не істеп жатыр, қайда жүріп жатыр. Балалар менде кезігем, сборларға барам, жарыстарда көріп жатырмын да, уровеньдар былай мен айта аламын. А ол уақытта мен бокста жоқпын. Мен спортта жүрмін, бірақ бокстан аулақ. Мен ішіндегі аураны, атмосфераны білмеймін де. Мен қалай отырып, балалар бүйтіп жатыр, бүйткен жоқ, сөйткен жоқ. Мен көрдім ғой, қаншама адамдар сөйледі. Неше түрлі адамдар мына жақта сыңалды боксты. Мен шыны керек шыққым да келді, айтқым келді, сосын ойлады, қош, мен бокста жоқпын, мен білмеймін дедім да, лишний раз. Ана былай айтқан кезде, ана бапкерлерді сынға алды. Былай айтқанда бапкерлер жай бапкерлер емес қой, әлем әдістері ескірді, методтар ескірді деп сынады ғой. Сынады. Келісесіз бе жалпы сонымен, сол пікірмен? Қазір мен сіздерге до конца өзім сөзімді айтып берейін. Сынады. Ол сынаған адамдарды қарасан, бұл мына чемпион мира, призер олимпиада, там Азия чемпиондарын дайындаған адамдарды сынап жатыр да. А сынап жатқан адамның өзі, былай айтқанда, юношым призер Қазақстан дайындамаған адам да. Ол қалай, өздеріңіз түсініңізші. Ол дұрыс емес деп ойлаймын да. Сондықтан мен интервью берген жоқпын. Енді ол жаңағы ескірді не емес. Мен олимпиаданы көрдім, балаларды бәрін қарадым, неттім. Ол жерде менің, бұл енді немес, мен өзімнің ойым, пікірім бұл жерде ешкімді қысқан жоқ.
бой болды, бәрі әділ өтті деп ойлаймын. Осы Токиода да неде бұл жерде дайындық, енді білмеймін, енді ол былай тура сол дайындықпен Мырзағали Айтжанов қой дайындаған әңгімен бар, сода болып тұр ғой. 2012-де сол кісі дайындады. Медаль болды ма? Алтында болды, күмісте болды, қолада болды. 2016-да болды. Тура осындай дайындықпен келді. И қазірде тура примерно сол системамен дайындалды. Болды. Бірақ ана кезде балалар көрсетті, мұнда балалар көрсетпеді. Мен өз ойым, мен өйткені боксты қарап отырдым, мен ылғи да айтамын. Екінші раундтан көрдіңіздер ғой, счет равный болды. Екінші раундтан кейін былай болып тұрады. Там бір судья 20-да 18, там екі судья былай. 3-2 болып тұрады. Үшінші раунд шешуші раунд болды. Үшінші раунд өлу керек рингке шығып. Бар күшін салу керек. Біздің балалар олай істеген жоқ. Мен оны былай айтамын. Балалар демалмады, типа не дышит, там функционально дұрыс емес деді. Мен функционально дұрыс емес деген ол рингта құлайды. Функционально дайын емес адам аяқ ұстамайды уже шаршаған кезде татуы. Шыққаннан кейін рингтен шығады да интервью беріп тұрған кезде мен бүйтіп қараймын да. Енді мен Алланың қалауымен болды дейді да. Бәрі. Мен бұл жерде тоже дұрыс емес, как балалармен келіспеймін. Сен рингке шықтың, сен бар күшін салу керексің, 100% выкладывать ету керексің. Бар нәрсені салу. Оны істеген. Сен даже судьяға отыр ғой, судить етіп. Сен судьяға былай айтқанда впечатлениесін беру керексің, сен ұтқанды көрсетіп, доказать ету керексің. Мен бойды ұтқым келіп отырып, уже соңғы раунд пан или пропан рисковать ету керек. Дұрыс па? Бар төбелес. Сен өйткені үшінші раунд сен ұтсаң да, ұтылсаң да сол шешейін деп тұр ғой. Сен қазір өз-өзіңді күшті көрсетіп, алдыға талпынып атсаң, ұрып атсаң, рисковать етіп. Судьялар да мынау ұтқысы келіп жатыр дейді да, береді. Ал біздікілер бит мондай. Сен тимесең мен тиме, бит. Ол үшін бермей, за красивые глазки былай айтқанда победа дейді. И сосын тоже айтқым келгені, мен оны спортсмендерге де айттым. 2000 осы былтыр чемпионат Азияның алдында осында ас беріп не болды, сол кезде біздің муфтиіміз болды, сол кісінің көзінше де айттым да. Жігіттер, сендер шығасыңдар да мынандайды қою керек дедім. Алланың қалауымен болды деген нәрсені дедім да. Алланы мен ол Аллаға тәуекел етудің де өзінің былай айтқанда шарттары бар. Дұрыс па? Сен Аллаға тәуекел үшін сен амалын істеу керексің. Ол не амал? Сен режим сақта. Дайындал. Саған тренер 20 рет отжимание істеді ме? Сен 25 рет істе. Сен таңертең ерте тұр, прогулка істе, ұйықтама сағат 11-ге сбор жоқ кезінде былай айтқан кезде. Дайындал. Залда 120% выкладывать ет. Дайындалып келесің сақада, рингке шығасың да, бар күшін саласың. Прям через не могу. Сосын шығасың да, соны тұрасың бейт. Енді Алланың қалауымен болады. Сен өткен амалын істедің, бүкіл режимді сақтадың, дайындалдың, рингта бар күшін салдың болады. Не болады біздікілер? Дұрыс режим сақтамайды. Енді дайындалатын шығар, сонымен жүреді. Рингта до конца выкладывать етілмейді, сосын тұрады да, бүкіл немен жүктің бәрін Аллаға ысырып қояды. Енді Алланың қалауымен болды дейді. Ол Алланың қалауымен болу үшін амалдарын дұрыс істеу керек, одан кейін барып Аллаға тәуекел ету керек. Мен осыны айтқым келді, көп немеде көреді. Мен балалардан гостренер болып жүргенде кешірім сұратуды қазір байқадыңыздар ғой, боксерлар көбі кешірім сұрамайды. Бүйтіп шығады да, как раз әлем чемпионаты бар немеде, Ташкентте. Мен осы жақта мен жетісіне бардым да, ол біріншісіне балды, бірінші мамырда басталды. И ана кім бізде 60 килограммда боксшы Сырымбетов. Талғат енді төбелесіп шықты, бар күшін салды, бірақ бойды былай равно ойнады, бірақ енді кетті да. И шығып, мен қазақ елінен кешірім сұраймын дейді да. Сосын мен келгеннен тағы да балалар жинауын, жігіттер, олай неметпеңдер дедім да. Сендер шықтыңдар, достойно төбелесіп шықтыңдар ма, енді болмады. Болды. Бірақ кешірім сұрамаңдар. Кешірім қашан сұрайсыңдар дедім. Шығып, мына 4 бұрыш бар ғой, 4 бұрышты қашып ана битіп, басын жерге тығып, 5-ші угылды іздеп, 5-ші угылды тауып, позорымыз шығарасы ғой қазақтың. Вот сол кезінде кешірім сұраңдар дедім да. Бұлай достойно төбелесіп еді, где-то равно төбелесіп қысып сауатқан кезде кешірім сұрамаңдар дедім да. Өйткені менде бұлай біз боксерлармыз, басқаларды көресің. Сол кезінде как раз параллельно әлем чемпионаты дзюдодан өтті. Біреу кешірім сұраған жоқ қой былай айтқан кезде. Бір бронзада алған жоқ сол кезде. Соны айтамын да, сендер неге кешірім сұрайсыңдар көру? Басқа беттер мен ол сынаған емес, просто шынды айтамын да, кешірім сұрайсыңдар. Ол қасан, когда сендер позорно ұтылған кезде, позор шығарған кезде, сол кезде кешірім сұрайсыңдар. Сонымен қойды атқам. Қазір соны айтып отырмын. Сендер Аллаға тәуекел етесіз, бәрі намаз оқиды. Бірақ
амалдарын істеңдер, причинасын алыңдар, бәрін істеңдер, одан кейін Аллаға тәуекел етіңдер. А то бәрі енді Алланың қалауымен болды дейді бүйтіп. Сосын жаңағы функционально дайын емес деп айтты да. Жаңа айттым, ол функционально дайын емес адам анарда быт-шыт болып құлап, аяғы ұстамай, бүйтіп шығып, там интервью шыққан кезде деп отбишка сен бір жарты сағаттай восстанавливать істейсің. Қазір біз дайын емес, мен қазір 10 километр жүгіртшеш, аналар ускорение или 2 рет 100 метровка істейін. Мен функционально дайын емеспін ғой. Мен арада өкпем аузымнан шығып, сөйлей алмай қалам сіздерге былай. Олар спокойно шығып тұрды, бүйтіп сөйлеп тұрды, мен неме емеспін деп. Өкінді. Ұтып қалды, бүйтіп функционально дайын, значит. Ол дайын емес адам, мен өз мнением, бұл анау емес. Мен как сіздің кезіңізде мүлде басқаша болған ғой барлығы. 2008 жылдары ол жердегі адамдардың ойлау, мышление дейді ғой. Бізде басқалай болды. Өзі жауапкершілік сезіну мүлде басқаша болған. Бірақ қазір сәл ауысып кетті, басқаша болды деп тұрсыз ғой. Енді соны бәрін айтып, балаларға түсіндіріп, қазір түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатырмыз, айтып жатырмыз енді. Сіздер тек қана балдармен ба, олардың жеке бапкерлеріменші біз айтып жатырмыз, жеке бапкерлердің бәріне де айтып жатырмыз, дұрыстап идеология, дұрыстап түсіндіріңдер, қазір жақсы психолог адам әкеліп жатырмыз, чтобы олармен дұрыстап түсіндіріп. Енді бұл жерде жалғыз біздің жұмыс емес, ол тренерларға да айтып жатырмыз, балалармен сөйлесіңдер, айтыңдар, түсіндіріңдер. Қазір тренерлердің көбі жас тренерлер, жастардың өздері де қазір былай айтқанда блогер болып кеткен ғой көбі. Шыны керек. Ол сынаған емес, ол шыны керек. Қотырымызды әдемі қасып отырсыз да сіз. Бәрі блогер болып кеткен, бәрі істейді. Жаңа айттым ғой, мен ана балаларға айтып инстаграмға көп салмаңдар деп айттым да, бұл айтқан кезде. Неме? Недай бұл көремін ғой инстаграмда неме етіп жатқандарында. Сөйтсем менен скрывать етіп қойыпты. Оны да біліп қойдық ана жолы. Балалар айтады, көрдік пе соны қалай менде шыққан жоқ, көрген жоқ. Қараймын, аналарда сторисінде тұр, менде жоқ. Атын айтпай қой просто. Бүйтіп, енді сондай неменеге тірлік ол енді менен құтқарған, мен оларға жаман болсын деп айтып жатқан жоқпын да. Наоборот, жігіттер, наоборот сендердің чемпион болғандар бізге жақсы, біздің елге жақсы да. Сол сендер түзелсін, сондай енді қызықтар болып жатыр да. Иә. Кеше көрдім оны, Енді бәрін көріп, сол этаптардан өткен адам ретінде тәжірибеңізбен бөліскеніңіз балдармен жақсы ғой. Жақсы егер олар тыңдаса. Біз оларға жаман болсын деп айтып жатқан жоқпыз. Шыны керек, бәр жағдайларын істеп жатыр. Мемлекет тарапынан, федерация тарапынан бүкіл жағдай істелініп жатыр балаларға. Қазір просто пахать ету керек те болды, еңбектену керек, алдыға мақсат қою керек. Вот сол балалардан требовать ететініміз осы. Бәрібір жекелеген спорт болғанымен как команда ретінде жүресіздер бәрібір халықаралық жарыста. Бір боксшының ішінде топ жарып алтын алып кеткені Олимпиадада бәрін жауып жібереді да. Сол ғой әңгіме сода. Сол. Кейбір видтарда келеді, бір бронза алса, әйтеуір мәз болып жатады. Бізден бокстан алтын күтеді ғой, бізден хоть қазір 5 күміс әкелсек те бізге халық былай айтқан кезде неме оңай разы болмайды. Өйткені бокс біздің тарихымыз бар, біз былай айтқанда жақсы, мықтылы, әрқашанда алтын медаль алып келіп халық үйренгенде сондықтан бізден күтеді. Соны балаларға да соны айтатын сол. Түсіну керек ответственностьті. Бұл жерде бокс номер 1 дейді ғой. Сондықтан біз әлі осы жер менде мынандай сұрақ бар да, осы жерге келген кейбір бапкерлер енді айтады да, бізді ана жақта өлтіріп тастайды дейді да, жас төрешілер өлтіріп тастайды дейді да, Қазақстан ішінде тіпті де. Сонымен қалай төрешілермен қазір жұмыс қалай жүріп жатыр? Ауыс-түйістер болған? Енді шыны керек, мен айтып кетейін, бізде бір халықаралық турнир болады. Юноша, молодежьде өтіп жатса, біз Рауан Ергенш екеуміз осы жақта жүреміз енді, біз бәріне бара бермейміз ғой. Біздің күні бойы көрсе сол видео қорумен өтеді. Жібереді, ойбай, қысып тастады. Кетіп қалды, бүйті. Судейство қазіргі таңда бізде Дінмұхамед Абайхан деген тоже бауырымыз, Қызылорда сол судействоның немесінің төрағасы, төрешілер алқасының төрағасы, ол бәрі алдында мақсат қойылған, бәрін таза істеп жатыр, әділ өтіп жатыр қазір. Бірақ бұл жерде әңгіменің бәрі біздің бапкерлерде. Былай айтайын, мен де түсіндіріп. Кішкентай баланы да шығарады да, енді болады бірінші жекпе-жектерде былай разницамен өтеді. Уже ана четвертьфинал, полуфинал, финалға жақындағанда уже мықтылар қалады ғой. Уже бойлар былай айтқан кезде тең, сәл ғана мынау бір-екі удар раундқа былай ғана мынау ұтып кетеді, соны судьялар қарап отырады, бүйтіп. И сонымен счет келеді, ұтады.
біреуге береді, мына жақ ұтылып қалады, сосын тұрады да балаға сен ұттың, ана судьялар сені қысып тастады дейді. Уже бала ана кішкентай кезінен бастап уже судьялар жек көріп бастайды. Рас, ол бір. Екіншісі, олар жарысқа жіберді, енді олардың управление бар, облыстық неме, ШВСМ дүйшілері, олардан не сұрайды? Отчет беру керек. Отчет беру керек. Енді ол барды дұрыс дайындамаған шығар, білмеймін, енді бала ұтылды, оған енді отмазка табу керек қой. Біз қысып тастады дейді да. Болды. Сонымен бала шығады да келесі жыл тағы да ұтылады. Сол балаға примерно. Олар анализ жасамайды да. Ол ұтылдым, значит, да. I come back to головка, я верну сильнее дейді ғой. Вот сол сияқты олар баламен анан разбор жасау керек та. Келесі жылы ол ұтылмау керек. Бас дейтін бала, ол келесі жылы ол балаға ұтылмайды. Тренермен бірге дайындалып. Сол моменттарда, сол судейство бәрі былай айтқан кезде біз қарап отырмыз, бәрін айтып отырмыз, таза болады. Әр немеде жарыстың алдында судьялармен жиналып айтамыз. Судьяларға, главный судьяларға қарап отырыңдар. Егер де судьялар бүйтіп ойнап жатса, сразу бала ұтып тұрма, мына жаққа беріңдер, болды. Ана судьяларды отстранить етейік деп. Ол менде де, мен гостренер болғанда да сол бір-екі рет менде біраз тоже сондай нюанстар болды. Әділдік үшін осы неметіп, сонда мені виноват қылып жүрді, короче, болды. Сондықтан судейство жағынан қазір қолға алып жатырмыз. Қазір семинарлар өткізіп жатыр. Біздің қазір спортсмендермен де біз қазір судьялар неме өткізіп жатыр, кездесіп. Айтып, мынандай жерде былай, сендер мынандай нарушениеға істемеңдер, мыналар судьялар мынандайға қарайды деп бәрін оны қазір жұмыс жүргізіліп жатыр. Судейство жағынан да бүкіл біздің өзіміздің жақсы айыбалық неме төрешілер бар, соларды жарыстардан қазір қалдырмаймыз. Федерация тарапынан, федерация ақшасына жіберіп, чтобы олар өткізіп, қазір оқу болып жатыр, немелері звездаларға тапсырады ғой бізде. Сол звездаларына бәріне жіберіп жатырмыз. Бұл жерде жалпы мышлениені өзгерту керек дейсіз ғой. Барлығын төрешіге жауып қоя салу енді оңай оправдание ғой. Қою керек. Келетін бастыққа келеді, не бала ұтты, қысып тастады дейді, болды. Сосын қысып тастасаң, жарайды, сен дұрыс жұмыс істеп жатыр. Олар ана неме, ол боксшыларға өмір бақи ұта берген емес, арасын ұтылып тұру керек. Мен соны неге? Победители не судят дейді. Дұрыс па? Сен ұттың, сенде ошибкалар бар, сен сол ошибканы бәрі жиналып именно олимпиада, мирда шықпас үшін арасын ұтылып тұру керек. Ұтылдың ба? Так. Сен уже енді ойланатын адам ойланады. Мен неге ұтылдым? Артта дайындықтың полностью тренермен анализ жасау керек та. Так, біз қай жерде бізде упущение болды? Қандай ударлар пропускать етіп жатыр? Вот соны уже былай айтқан кезде соған жұмыс істеу керек. Арасын анализ жасап отыру үшін ол ұтылу керек. Победитель не суетеді, сен ұтыла бересің, жүре бересің, соны бір тық ұтылып қаласың да. Именно еще важный момент ұтыласың да, который ел күтіп отқан кезде. Сондықтан арасын ұтылсаң уже көрінеді ошибкалар, неге ұтылдың деп ойлана бастайсың да. Мұхаммед Али бәрі ұтылған ғой. Конечно, ол ұтылмаған боксерлар аз ғой енді. Сондықтан қазір біз ұлттық құрамаға, мен бірінші майда бардым дедім ғой. Бұл барған именно сбордың басына барған себебім жиналыс өткіздім, ертесінде таңертең біз балаларды, бұл 2 апта бұрын даже біз мынандай қойдық. Әр боксшы өз салмағынан УТС-қа оқу жаттығу жиынына келгенде 5% қана асып келу керек деген айттық. Жақсы. Ол 60 килограмм болса, ол 5% 3 килограмм ғой. Ол 63-тен аспай келу керек та. Неге? Бұл зато бұл енді балалар дұрыс түсінеді. Ол жарысқа да дайындалғанда ол 60-қа боксатын бала 67 болып келсе, ол 2 апта бойы жарысқа дайындалмай салмақ қуумен айналысады. Сондықтан ол неме научно доказан нәрсе. Оқу жаттығу жиынына келгенде соны біз енгіздік қазір. Қазір сбордың басында вот бірінші сборға мен бардым. Бәрін таңертең салмақ өлшедік. Тексердік. Я прям тұрдым да, кім есептеп, кім қанша аспау керек. Там 70-тен жоғарыларға 6% берді да, неме өткен ол неме бас бапкердің сұрауы бойынша. А былай, бұл мынандай бір плюстары бар. Бала даже үлкен там сбор оқу жаттығу жиындарының арасында бір 2 апта, 3 апта перерыв болса да, балалар уже не істейді? Салмақтарын контроль жасайды. Уже былай айтқанда диета ұстайды. Енді тамақ жегісі келсе, ол тренировкада істейді.
дұрыс па, дайындалу керек қойған. Қазір ол білет, қазір мен барам, мен 60 килограмм, мен 63-тен аспау керек дейді, ол уже мына жақта дайындалып бастайды, всегда күнде тонуста жүреді. Ата кейбір балалар сбор арасында тренировка істемеуі де мүмкін, барады да сол жүреді, ары бері қыдырып, андам тойға, там көкпар, анау мынау деген сияқты. Сондай болам. А мынау уже ол диета ұстайды бір жағынан, тренировка да істейді. Уже тамақ ішкен кезде тренировка істеу керек қой, былай айтқан кезде. Талап күшейді дейсіз ғой жалпы. Талап, иә, балаларды қазір ақырын талапты айтып, түсіндіріп, түсіндірме жұмыстарда жүріп жатыр. Ана жолы мына осы оқу жаттығу жиына допингі немеден адам шақырдық, специалист келіп оларды түсірді. Өйткені балалар бар бізде пулда жүрген. Оларды любой уақытта тексереді бізде. Ұлдарда да, қыздарда бар. Олар ана өздерінің допингтарында, антидопинг неме сайттарында өздерінің қай уақытта қайда болатын немелерін жазып отыру керек. Олар любой уақытта келуі мүмкін да. Мен Астанаға кеттім бе дедім, сен жазып қойсын. Мен 20-шы күні мен Астанада боламын жазып қойып, өйткені допинг немелер келіп Астанадан келіп любой уақытта алады да, сен местен қажет. Олар келеді, үйіне келеді, сенің адресін. Оған сен 1 сағат күтеді. Сен қайда кеттің бе? Келмедің бе сен? Шымкентте бір галочка кетеді. Бір галочка кетеді. Осындай 2 галочка, 3-ші галочка сені уже дисквалға жібереді. Соны балаларға түсіндіріп айттық. Сол антидопинг неме келді, қандай витамин, сол жұмыс өткізді. Одан кейін біздің осы бокс федерациясының заңгері және спорт менеджері барып, полностью оларға бәрін түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Қалай немеді, договорларында қалай болады, бәрін. Балалар кейбіреулер әлі білмейді екен, соның бәрін енді жұмыстар жүргізіліп жатыр. Рахмет келгеніңізге, Мерей мырза. Біраз әңгіме ашылып әңгіме айттыңыз.